Қайырлы күн, білім алушы. Бүгінгі кәсіптік қазақ тілі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы дауысты-дауыссыз дыбыстардың жіктелуі емлесі. Сабағымыздың мақсаты фонетика саласы бойынша дауысты-дауыссыз дыбыстар туралы білім беру, жіктелуіне, емлесіне тоқталу, жаттығу жұмыстары мен қосымша тапсырмалар арқылы білімдерін шыңдау. Қазақ тілінде 42 әріп 37 дыбыс бар. Дыбыстар дауысты және дауыссыз болып бөлінеді. Дауысты дыбыстар дегеніміз не? Дауысты дыбыстар дегеніміз өкпеден шыққан ауаның кедергіге ұшырамай шығуы. Қазақ тілінде 12 дауысты дыбыс бар. А, Ә, Е, И, О, Ө, О, Ү, У, А, Ә, Э. Дауысты дыбыстар тілдің қатысына қарай жуан жіңішке болып бөлінеді. Жуан дауысты дыбыстарға А, О, О, Ө, У. Жіңішке дауысты дыбыстарға Ә, Ө, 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 Е, И, У, Е. Жақтың қатысына қарай дауысты дыбыстар ашық және қысаң болып бөлінеді. Ашық дауысты дыбыстарға А, Ә, О, Ө, Е, Э. Қысаң дауысты дыбыстарға Ы, Ы, И, У, Ө, О. Ерінің қатысына қарай еріндік және езулік болып бөлінеді. Еріндік дауысты дыбыстарға О, Ө, О, Ө, У. Езулік дауысты дыбыстарға А, Ә, Е, Ы, И, Е дыбыстары жатады. Ал дауыссыз дыбыстар дегеніміз не? Дауыссыз дыбыстар дегеніміз өкпеден шыққан ауаның ауыз қуысында кедергіге ұшырап шығуынан жасалады. Қазақ тілінде 26 дауыссыз дыбыс бар. Б, В, Г, Х, Д, Ж, З, Қысқай, К, Қ, Л, М, Н, Ын, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Дауыссыз дыбыстар үнмен салдырдың қатысына қарай ұяң, үнді және қатаң болып үшке бөлінеді. Ұяң дауысыз дыбыстары Б, В, Г, Х, Д, Ж, З, Х. Үнді дауысыз дыбыстар қысқа И, Л, М, Н, Ын, Р, У. Қатаң дауысыз дыбыстарға К, Қ, П, С, Т, Ф, Х, Ч, Ц, Ш, Ш дыбыстары жатады. Енді біз дауысты-дауысыз дыбыстардың емлесіне тоқталайық. Дауысты дыбыстардың емлесі. Ашық дауыстылардың жазылуы. А, Е дауыстылары сөздің барлық буында жазылады. Мысалы, алақан, мақала, ереже, елгезек. Ә дауыстысы көбінесе сөздің бірінші буынында жазылады. Мысалы, ә, сен, ә, леумет, дәу, рен, кәсіп, ән, тағы да басқа. Ескерту, ә әрпі мұна сияқты сөздердің екінші буында естілуі бойынша жазылады. Сірә, куә, күнә, кінә, күнкәр, күмән, зәм-зәм, шүбә, мүсәпір, күлән, күләш, күләй. Ә әрпі біркен сөздер мен қос сөздердің екінші сыңарының алғашқы буынында жазыла береді. Енді гәрі, әжеп тәуір, гүл жәмелі, бестен әлі, қапкары, әлсін әлі. Ол ө дыбыстары сөзді бірінші буында жазылады. Мысалы, бөрене. Кө белек, ө сімдік, оқ, тор, түр. Ескерту, о әрпі орыс тіліне енген сөздердің соңғы буындарында жазыла береді. Кино, синоним, домино. О әріптері біріккен сөздер мен қос сөздердің екінші сыңарының алғашқы буында жазыла береді. Көркем өнер, төсек орын, ала бота, айнам көз. Қысаң дауыстылардың жазылуы. О ө әріптері сөздің бірінші буында жазылады. Мысалы, озын, олы, қолын, күн, құн, ұн, жұдырық, тағы да басқа. О ө әріптері мен о ө әріптері мына тәрізді сөздердің екінші буында жазылады. Бұл бұл, мазмұн, мақұл, дүлдүл, мәжбір, дәстүр, байғұс, мағлұмат. О ө әріптері біріккен сөздер мен қос сөздердің екінші сыңарының алғашқы буындарында жазыла береді. Қысты күні
көк құтан, мал мүлік, көп күрен, тағы да басқа. Ө-ө әріптері сөздерінің барлық буындарында жазылады. Мысалы, ыдырау, ыстық, абырой, аюу, іскер, тағы да басқа. Ескерту, кейбір сөздердің соңғы буындағы ы-ы дыбыстары тәуелдік жалғауынан басқа қосымшалар жалғанғанда жазуда түсіп қалады. Мысалға орын ы жалғанғанда орны ы дыбысы түсіп қалады. Ойын а жалғанғанда ой на. Бұйыр ық жалғанғанда бұйрық. Жиын ал жинал ал жалғанғанда жинал. Қорық ыт қосылғанда қорқыт. И дыбысына біткен етістіктер мен сый, тый деген етістіктерге у, а жинақтар жалғанғанда олар ю, я болып жазылады. Қи, у, қи, ю, қи, а, қи, я, и, у, ю, кей, у, кей, ю, ты, а, ды, ты, а, ды. Және тағы да басқа. Енді даусыз дыбыстардың емесіне тоқталайық. Ын, қысқа и, хы дыбыстарынан сөз басталмайды. Олар сөзін тек ортасында не аяғында қолданылады. Мысал, жаңа, ай, қайрат, қаһар, жай. Қазақ тіліндегі даусыз дыбыстардың да сөз ішіне қолдануында өзіндік ерекшеліктер бар. Мысал, қазақтың сөздері б, в, г, ғ, д, ш дыбыстарына аяқталмайды. Олар тек орыс тілінен енген сөздерде қолданылады. Мысалы, актив, отряд, клуб. Б, в, г, д әріптеріне аяқталған орыс тілінен енген сөздерге қосымша қатаң дыбыстан басталады. Клуб, клубқа, актив, активке, педагог, педагогтен, завод, заводты. Сөз соңында бұл дыбыстар қатаң болып айтылады. Айыру жіңішкелік белгілері ешбір дыбыс білдірмейді, тек орыс тіліне енген сөздерде ғана жазылады. Сөздік түбірі жіңішкелік белгіге бітіп, оған жалғанатын қосымша дауысты дыбыстан басталса, ол түсіріліп, ал оған жалғанатын қосымша дауыссыздан басталса, жіңішке белгі сақталып жазылады. Мысалға календарь, календары, календарьлық, медаль, медалі, медальға, медальдан. Бір буынды сөз жіңішкелік белгіге бітсе, қосымша жіңішке түрде жалғанады. Ал сөз бен, ал сөз көп буынды болып келсе, қосымша сөздің соңғы буына қарай жалғанады. Ноль, нольге, нольді, февраль, февральда, сентябрь, сентябрьде, сентябрьден. В, ф, ц, ч, щ әріптері орыс тіліне енген сөздерде жазылады. Мысалы, физика, цирк, кофе, борщ, лифт, шифр, цифр, очерк, центнер, циркуль, тағы да басқа. Ескерту, щ әрпі қазақтың байырғы сөздерінен ашшы, тұшшы, кешші деген сөздерде ғана жазылады. Ф әрпі араб парсы тілдерінен енген кейбір жалқы есімдер мен бірен саран жалпы есімдерде жазылады. Мысалы, Фарида, Фатима, Марфуға, Саф алтын, фәни дүние, тағы да басқа. Х әрпі орыс тілінен және араб парсы тілдерінен енген сөздерде жазылады. Мысалы, химия, археология, цех, хал, хат, тарих, кітапхана, тағы да басқа. Соңғы дыбыстар ок, ук және ыркі, ргі, икі, мықы, нықы, кысы, кытты, сықы, лықы, ок, ел, бір, кіл, бұл сияқты дыбыстар тіркесіне біткен кірме сөздерге қосымшалар жіңішке түрде жалғанады. Мысал, педагог тер, педагог тік, бинокльді, парк тен, полк тер, округке, тағы да басқа. Жіңішкелік белгісіне аяқталған бір буынды кірме сөздер мен соңғы буынында е, е дыбыстары бар кірме сөздерге қосымша жіңішке түрде жалғанады. Жіңішкелік белгісіне аяқталған сөздерге дауысыз дыбыстан басталатын қосымша жалғанғанда жіңішкелік белгісі сақталады да, дауысты дыбыстан басталатын қосымша жалғанғанда жіңішкелік белгісі жазылмайды. Мысалы, рольдері және ролі, остер және осе,
дуэтке, актердің, тағы да басқа. Кыты, нықы, ныды, нығы, мабы, мапы, сықыс, қысы, фыттыры, вазияқты дыбыстар тіркесіне біткен. Кірме термин сөздерге дауысыз дыбыстан басталатын қосымша жалғанғанда, түбір мен қосымшаны арасына дәнекер ретінде қысаң ы не ы дыбысы жазылады. Мысалы, фактілері, танкіге, митингіні, объектілер, штампылау, киоскіні, тағы да басқа. Қосарлы сысы, лылы, мама, тыты дыбыстарына, немесе сыты, зыды дыбыстар тізбегіне біткен кірме сөздерге қосымша жалғанғанда қосар дыбыстың соңғы, немесе соңғы т, т, д дыбыстары түсіріліп жазылады. Мысалы, металл, металлға, класс, класстың, грамм, грамда, прогресс, прогрестік, трес, треске, съезд, съезге, поезд, поездан, ведомость, ведомостьқа, тағы да басқа. Егер сіздерге осы дауысты, дауысыз дыбыстар туралы мағлұмат түсінікті болған болса, Вен диаграммасын толтырып кетейік. Вен диаграммасында бізде дауысты және дауысыз дыбыстардың өздеріне тән ерекшелігін және ортақ қасиетін жазып өтеміз. Дауысты, дауысыз дыбыстардың астында тұрған дөңгелекке әр дыбыстың өзіне тән қасиетін жазамыз. Бір-біріне ұқсамайтын өзіне тән қасиетін жазамыз. Ал ортақ қасиетіне екі дыбысты байланыстыратын екі дыбыстыға ортақ қасиетті жазамыз. Вен диаграммасын толтырыңыз. Келесі тапсырма семантикалық карта. Семантикалық картада бізде тұңғыш деген сөз берілген. Тұңғыш деген сөздің әр дыбысына біз дыбыстық талдау жасаймыз. Яғни т дыбысы дауысты және дауыссыз қайсысына жатады? Дауыссыз дыбысқа жататын болса, дауыссыз дыбыстың тұсына барып белгі соғамыз. Дауыссыз дыбыстың ішінде қандай түріне жатады? Қатаң, ұян, үнді. Қатаңға жатады, иә? Қатаңның тұсына белгі қоямыз. Сонда т дыбысының тұсында екі белгі тұрады. Дауыссыз, қатаң деген. Сол секілді қалған дыбыстарға да семантикалық картаға қарап толтырасыздар. Дәл осылай келесі сөз көз, көш басшы сөзіне де белгі соғып кетесіздер семантикалық карта толтырып. Бізде тағы да экранда сөздер берілген. Әуестік, бұғыл, қаһарман, орыны, гүлсауыт, жадыгөйлік, әурелену, қандығол, күшелеу, үкіл, тұс-тұсына очерк. Міне, бұл сөздерді қарап отырсаңыздар басқаша жазылған, иә? Айтылуы, оқуы бойынша жазылған, айтылуы бойынша жазылған. Енді сіздер орфографиялық сөздікке сүйене отырып, осы сөздерді жазылуына сәйкес жазасыздар. Орфографиялық ережеге сай жазасыздар. Мысалға, әуестік. Әуестік ү естілгенмен біз ү жазамыз, иә? Әуестік деп. Сол секілді қалған сөздерде нормаға сәйкес жазып шығамыз. Келесі тапсырма бізде дыбыстық талдау. Берілген сөйлемдердің ішінде асты сызылған сөздерге дыбыстық талдау жасаймыз. Дыбыстық талдау не екенін қалай жасалатын білесіздер ғой? Яғни, бақыт сөзі неше әріптен, неше дыбыстан, неше буыннан, қандай буындардан тұрады. Және де әр дыбысқа жеке-жеке талдама жүргізесіз. Б дауысты, дауыссыз ба? Дауыссыз болса, ұяң, үнді, қатаң қайсысына жатады? Сол секілді барлық құрамындағы дыбыстарға да талдау жасайсыздар. Енді сіздерге сабақ ұнады ма? Кер байланыс жүргізейік, иә? Дауысты, дауыссыз дыбыстардың жіктелуі емлесі тақырып бойынша толық мәлімет алдым деп ойлайсың ба? Негізгі ұғымдарды түсіндің бе? Бүгінгі қолданған әдіс-тәсілдерді болашақта сабағыңа қолданар ма едік? Деген сұрақтар төңірегінде иә, жоқ деп жауап берсеңіздер болады. Және не себепті солай жауап бердің? Себебін де айта жаза кетіңіз.
құрметті білім алушы, осы жаңағы берілген тапсырмалардың барлығын орындап, өз оқытушыңызға жіберіңіз. Енді сіздерге үй тапсырмасын айтып өтейін. Үй тапсырмасына дауысты дыбыстардың жіктелу туралы ғалымдар пікірін жинақтайсыз. Екінші тапсырма фонетика тақырыбына ертегі құрастырыңыз. Және 10 сөзге фонетикалық талдау жасаңыз. Біздің колледж тақырыбында шағын эссе жазыңыз. Міне, бұл тапсырмалардың барлығын орындап, өз пән оқытушыңызға жүктеңіз. Екі колледжде үй тапсырмасын жіберу батырмасы арқылы барлық тапсырмаларды оқытушыңызға жібере аласыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Алдағы уақытта тапсырмаларды орындауда сіздерге сәттілік тілеймін.